Сендермен бірге мен, Армани. Достар, бүгін біз қыстық выживанияның үшінші бөлімін түсіретін боламыз. Мен және де қойлар өлтіріп келдім. Кейін ішіне заттар салып қойдым. Қазір, достар, біз қазір шахтаға барамыз. Алдыңғы видеода біз шахта тапқанбыз. Сол шахтаға барамыз. Қазір үйдің жанында. Так, кеттік. Мына жақта қойлар бар екен. Опа. Қойлар деп, сиыр, иә. Бұны жауса осы жерден түсе саламыз. Кеттік. Достар, қазір алмаз тауып алсақ, өте керемет болушы еді. Так, алмаз. Алмаз, так, алмаз, алмаз, алмаздар. Достар, алмаз тауып алайық. Міне, бұл астыға кете беретін жақты сияқты, өйткені мен әлі қараған жоқпын до конца. Так. Мында барып көрейікші до конца. Достар, до конца барып көрейік. Мында әлі барған жоқпын. Да, мындай кеше железо. Мына аяқ қандай екенін білмеймін. Мына аяқ до конца барып едім. Барған жоқ сияқты едім. Барып, әлі барыппын ғой. Мында кіреміз. Мында деген железолар. Железолар таптық. Тіпті зомбилар келе жатыр. Зомбиларды қазір, достар, өлтіріп тастайық. Так, мінекей зомбиді. Зомбилар. Давайсын, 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 давайсын. Міне, өлтірдім. Енді мұндағы железолардың бәрін алу қалды. Так, кесіп алайық. Так, көрінбей жатыр ғой, бәсе енді көрінді. Так, мен осы үшінші бөлімде алмаз табамын деген үміттемін. Білмеймін, алмаз таппасам. Так, достар, алмаз, алмаз, алмаз. Мына жақта көрейік, жерге түсіп бара жатыр, өйткені алысқа кетіп бара жатырық. Железо, о, достар, железо тауып жатырық. Железо тапсақ, арғы жақта лава бар деген сөз. Лава бар жерде бәрі бар. Так, мен айттым ғой, лава бар. Ой, деу ма? Деу емес екен. Мінекей лавамыз. Енді мына жақта не бар екен? Оп, мында деген. Так, жауып тастайық суды. Бұл су бізді деген мында барады екен. Қазір железоларды. Оп, блин, ту-ту-ту-ту-ту. Достар, төбелесейік. Қазір емес. Қазір сундук ашып тұратын уақыт жоқ. Мыналардың бәрін өлтіру. Блин. Так, достар, осындай бункер істеп алайық өзімізге. Зомбиларға қарсы. Ух, болды. Енді бізде железный нені алып, ананы сындыру қалды. Ананы сындырайық. Опа, достар, сындырдық. Енді мына зомбиді өлтіріп тастаған қалды. Өлтірдік. Болды, енді бізде седло бар. Мыналарды егеміз. Бақша істейтін шығармыз қазір бәлкім. Алып алайық ішіндегі заттардың бәрін. О, достар, бізде 3 седло бар. Шолқаға мінерміз бәлкім. Железолар бар. Болды, нормально. Так. Болды, достар, қазір біз так, так, так. Мында, ой, мында қоямыз факелді. Мында қоямыз, мында. И мында. Жоқ, до конца жоқ. Мына жақта мынаның тауып алғанымыз қандай жақсы болды, өйткені седло бар екен. Мынаны алып алайық, железный немен. Так, ала салайық. Достар, лайк басып каналға тіркеліп отырыңыздар, тіркелмегендер. Так, кеттік. Так, кеттік. Так, мында не бар екен? WhatsApp'тан келіп жатыр. Так, уа, достар, золото. Уа, достар, золото таптық. Бірақ бұған да қуану керек. Көп золото екен. Мен керемет. Так, достар, қанша золото? 9 золото. 9, достар, 9 золото таптық. Алмаз таппасақ та золото таптық. Кеттік арғы жаққа. Арғы жаққа деп келген жағымызға қайтып барайық, сосын арғы жағында тағы бір үңгір бар тұғын, сол жерге баратын боламыз. Қаяқтан келгенімді ұмытып қалмасам болды. Да. Так, өлтірейік. Өлтірдік. Зомбиді. Так, мұнда деген. Мұнда деген, ой, жәңдегі жер ғой мынау. Бұл жәңдегі жер. Және біз золото тапқан жер ғой. Вау. Менің үйімнің астына келген үңгірге толы ма? Опа, кеттік. Достар, мына жақта тағы біреу бар. Достар, мыналарды өлтірейік. Өлтіру керек, өлтір. Өлтірдім. Өлтірейік, достар, өлтір. Опа. Ух. Ух, достар, железо таптық тағы да. Тоқта, мынаны ала салайық. Атымызға не қоя саламыз? Болды, достар. Өте керемет. Енді үйге қайтайықшы. Все. Келесі видеоларда видео болмай қалады. Не түсіремін деп ойланып қаламын. Так, достар, мен қазір үшінші выживание түсіріп жатырмын. Өйткені мен қазір біраз күннен кейін бір жаққа барамын. Сол көп күндер видео шықпай қалады. Сосын мен уайымдап тұрмын. Да, мына аяқпен келдім мен, ә? Осы аяқпен келдім ба? Қаяқпен келдім? Қаяқпен келдім мен өзі? Қаяқпен келдім? Мына аяқпен шықтым. Аяқтан келген сияқты. Жоқ, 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 мына аяқтан келдім, ә? Осы жақтан келіп пе едім? Осы жақпен келіп пе едім мен, достар? Осы жақпен келген сияқтымын. А, міне, железоларды ала салайық. Железоларды алайық. Достар, бұл үңгір өте керемет екен. Так, мына жерде жарық бар екен. Қазір ана даладан барып үй тауып аламыз. Әзірге шығып кетейік бұл жерден. Тез, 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 тез. Заттар бар ма менде? О, земля бар екен. Қосылықты. Так, шығайық, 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 шығайық. Так, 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 болды. Оп, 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 оп. Мен ана жерді білетін сияқтымын. Білем ба? Так, біз мына жерден шықтық. Бұл жер қаяқ сонда? А, міне мен, міне. Міне менің үйім, міне верстак тұр. Так, мына жерде қой тұр. Қазір минут қанша болды екен? 7 минут болды, достар. Өте керемет. О, достар, өте керемет болды. Ох. Так, заттарды салып тастайық. Оп, мынаны, мынаны, мында, мында. Достар, қазір біз салдық. А, мен, о, лук бар екен менде даже. Мына жерге салайық заттардың бәрін. Так, осылай. Так, бұны отқа жағамыз. Мусорларды қазір далаға тастап келу керек болды. Так, мусорларды біз, так, мында. Бұны жаға саламыз. Мынаны қоя салайық. Мынаны мында, мынаны мында. Так, даланы бір көркейтіп жібереміз қазір. Булыжниктер ала салайық өзімізден, ол тұра берсін. Светлоларды кейін қолданамыз атқа. Мал қарасы деген бұны отқа жағамыз. Болды, достар. Мынаның бәрі өзімізде тұра берсін. Мына броня, ана неден алған броня әлі тұр. Так, алдымызды тазартайық. Келесі видеода, үйіміздің екінші этажын салуымыз мүмкін. Әдемілеп тұрып. Нов, нов, так, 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 мына жердің бәрін алып тастау керек. Тук, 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 тук. Оп, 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 опа. Сынып қалды. Болды, достар, сынып қалса сына берсін. Так, енді мынаның ішіндегі железоларды алып, бұнда деген балқытайық, балқытайық. Бұнда деген қоямыз да. Тұрамыз, алтыға бөлеміз. Тоқта, мен ананы қаяққа қойып едім? Так, кім өлтірген? Бұл жерде не бар? Бұл жерде деген болды. А, тут, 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 міне. Ну-ка, демдеп деді. Соған қоя саламыз. Болды, қойдық. Есік қоймайды, есік қоймайды. Демек, мусорға лақтыра саламыз бұны. Мусорға лақтырып жіберейік. Давай. Болды, содан мусорларды тастай салайықшы. Бұларды жағып жіберуі мүмкін. Мына еге салайық. Да. Міне. Керек болады, болды. Мусорларды тастадық. Ассалаумағалейкум, достар, сендермен бірге мен, Армани. Достар, бүгін біз қыстық выживанияның үшінші бөлімін түсіретін боламыз. Мен және де қойлар өлтіріп келдім. Кейін ішіне заттар салып қойдым. Қазір, достар, біз қазір шахтаға барамыз. Алдыңғы видеода біз шахта тапқанбыз. Сол шахтаға барамыз. Қазір үйдің жанында. Так, кеттік. Мына жақта қойлар бар екен. Опа. Қойлар деп, сиыр, иә. Бұны жауса, осы жерден түсе саламыз. Кеттік. Достар, қазір алмаз тауып алсақ, өте керемет болушы еді. Так, алмаз. Алмаз, так, алмаз, алмаз, алмаздар. Достар, алмаз тауып алайық. Міне, бұл астыға кете беретін шахта сияқты, өйткені мен әлі қараған жоқпын до конца. Так. Мында барып көрейікші до конца. Достар, до конца барып көрейік. Мында әлі барған жоқпын. Да, мындай кеше железо. Мына аяқ қандай екенін білмеймін. Мына аяқ до конца барып едім. Барған жоқ сияқты едім. Барып, әлі барыппын ғой. Мұнда кіреміз. Мында деген железолар. Железолар таптық. Тіпті зомбилар келе жатыр. Зомбиларды қазір, достар, өлтіріп тастайық. Так, мінекей зомбиді. Зомбилар. Давайсын, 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 давайсын. Міне, өлтірдім. Енді мұндағы железолардың бәрін алу қалды. Так, кесіп алайық. Так, көрінбей жатыр ғой, бәсе, енді көрінді. Так, мен осы үшінші бөлімде алмаз табамын деген үміттемін. Білмеймін, алмаз таппасам. Так, достар, алмаз, алмаз, алмаз. Мына жақта өрік жерге түсіп бара жатыр, өйткені алысқа кетіп бара жатырық. Железо, о, достар, железо тауып жатырық. Железо тапсақ, арғы жақта лава бар деген сөз. Лава бар жерде бәрі бар. Так, мен айттым ғой, лава бар. Ой, деу ма? Деу емес екен. Мінекей лавамыз. Енді мына жақта не бар екен? Оп, мұнда деген. Так, жауып тастайық суды. Бұл су бізді деген мұнда барады екен. Қазір железоларды. Оп, блин, ту-ту-ту-ту-ту. Достар, төбелесейік. Қазір емес. Қазір сундук ашып тұратын уақыт жоқ. Олардың бәрін өлтіру. Блин. Так, достар, осындай бункер істеп алайық өзімізге. Зомбиларға қарсы. Ух, болды. Енді бізде железный нені алып, ананы сындыру қалды. Ананы сындырайық. Опа, достар, сындырдық. Енді мына зомбиді өлтіріп тастаған қалды. Өлтірдік. Болды, енді бізде седло бар. Мыналарды егеміз. Бақша істейтін шығармыз қазір бәлкім. Алып алайық ішіндегі заттардың бәрін. О, достар, бізде 3 седло бар. Шолқаға мінерміз бәлкім. Железолар бар. Болды, нормально. Так. Болды, достар, қазір біз так, так, так. Мұнда, ой, мұнда қоямыз факелді. Мұнда қоямыз, мұнда. И мұнда. Жоқ, до конца жоқ. Мына жақта мынаның тауып алғанымыз қандай жақсы болды, өйткені седло бар екен. Мынаны алып алайық, железный немен. Так, ала салайық. Достар, лайк басып каналға тіркеліп отырыңыздар, тіркелмегендер. Так, кеттік. Так, кеттік. Так, мұнда не бар екен? WhatsApp'тан келіп жатыр. Так, уа, достар, золото. Уа, достар, золото таптық. Бірақ Бұған да қуану керек. Көп золото екен. Мен керемет. Так, достар, қанша золото? 9 золото. 9 достар, 9 золото таптық. Алмас таппасақ та золото таптық. Кеттік арғы жаққа. Арғы жаққа деп келген жағымызға қайтып барайық, сосын арғы жағында тағы бір үңгір бар тұғын, сол жерге баратын боламыз. Қақтан келгенімді ұмытып қалмасам болды. Да. Так, өлтірейік. Өлтірдік зомбиді. Так, мұнда деген, да деген, ой, жәңдегі жер ғой мынау. Бұл жәңдегі жер. Және біз золото тапқан жер ғой. Вау. Менің үйімнің астына келген үңгірге толы ма? Опа, кеттік. Достар, мына жақта тағы біреу бар. Достар, мыналарды өлтірейік. Өлтіру керек, өлтір. Өлтірдім. Өлтірейік, достар, өлтір. Опа. Ух. Ух, достар, железо таптық тағы да. Тоқта, мынаны ала салайық. Атымызға не қоя саламыз? Болды, достар. Өте керемет. Енді үйге қайтайықшы. Все. Келесі видеоларда видео болмай қалады. Не түсіремін деп ойланып қаламын. Так, достар, мен қазір үшінші выживание түсіріп жатырмын. Өйткені мен қазір біраз күннен кейін бір жаққа барамын. Сол көп күндер видео шықпай қалады. Сосын мен уайымдап тұрмын. Да, мына аяқпен келдім мен, ә? Осы аяқпен келдім ба? Қай аяқпен келдім? Қай аяқпен келдім мен өзі? Қай аяқпен келдім? Мына аяқпен шықтым. Мына жақтан келген сияқты. Жоқ, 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 мына жақтан келдім, ә? Осы жақтан келіп пе едім? Осы жақпен келіп пе едім мен, достар? Осы жақпен келген сияқтымын. А, міне железоларды ала салайық. Железоларды алайық. Достар, бұл үңгір өте керемет екен. Так, мына жерде жарық бар екен. Қазір ана даладан барып үй тауып аламыз. Әзірге шығып кетейік бұл жерден. Тез, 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 тез. Заттар бар ма менде? О, земля бар екен. Қосылықты. Так, шығайық, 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 шығайық. Так, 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 болды. Оп, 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 оп. Мен ана жерді білетін сияқтымын. Білем ба? Так, біз мына жерден шықтық. Бұл жер қаяқ сонда? А, міне менің үйім, міне. Міне менің үйім, міне верстак тұр. Так, мына жерде қой тұр. Қазір минут қанша болды екен? 7 минут болды, достар. Өте керемет. О, достар, өте керемет болды. Ох. Так, заттарды салып тастайық. Оп, мынаны, мынаны, мында, мында. Достар, қазір біз салдық. А, ол лук бар екен менде даже. Мына жерге салайық заттардың бәрін. Так, осылай. Так, бұны отқа жағамыз. Мусорларды қазір далаға тастап келу керек болды. Так, мусорларды біз, так, мұнда. Бұны жаға саламыз. Мынаны қоя салайық. Мынаны мұнда, мынаны мұнда. Так, даланы бір көркейтіп жібереміз қазір. Булыжниктер ала салайық өзімізден, мынау тұра берсін. Седлоларды кейін қолданамыз атқа. Мал қорасы дегенде бұны отқа жағамыз. Болды, достар. Мынаның бәрі өзімізде тұра берсін. Мына броня, ана неден алған броня әлі тұр. Так, алдымызды тазартайық. Келесі видеода үйіміздің екінші этажын салуымыз мүмкін. Әдемілеп тұрып. Нов, нов, так, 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 мына жердің бәрін алып тастау керек. Тук, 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 тук. Оп, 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 опа. Сынып қалды. Болды, достар, сынып қалса сына берсін. Так, енді мынаның ішіндегі железоларды алып, бұнда деген Балықтайық. Балықтайық. Да деген қоямыз да. Тұрамыз, 6-ға бөлеміз. Тота, мен ананы қаяққа қойып едім? Так, кім өлтірген? Бұл жерде не бар? Бұл жерде деген болды. А, тут, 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 міне. Ну-ка, демде бітеді. Соны қоя саламыз. Болды, қойдық. Ес қоймайды, ес қоймайды. Демек, мусорға лақтыра саламыз бұны. Мусорға лақтырып жіберейік. Давай. Болды. Тут мусорларды тастай салайықшы. Жоқ, бұларды жағып жіберуі мүмкін. Мына еге салайық. Да. Міне. Керек болады, болды. Мусорларды тастадық.